Ал Германия ақылды көлік жобасын мақтап қолға алды. Енді Берлиннің медициналық қалашығында жүргізушісі жоқ, 4 автобус жүріп тұратын болады. Бұл қоғамдық көлік қоршаған орта үшін қауіпсіз, себебі электр тоғы арқылы қуат алады. Әзірше қоғамдық көлік медициналық оқу орны мен ауруханалар топтасқан шағын ауданда жүреді. Автобус қауіпсіз, себебі бар болғаны сағатына 12 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Алғашқы уақытта оның дұрыс бағытпен жүруін салонда отыратын операторлар қадағалап отырады. Ал кейін қоғамдық көлік өз бетімен жіберіледі.